Народное радиода «Жұлдыз жорамал». Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға ертең, 6 ақпанға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Бүгін жұлдыздар тоқтыларға жұмыста немесе компьютер алдында отыруға емес, ерте ұйықтауға кеңес береді. Мұңаймаңыз, достарыңызды немесе көршілеріңізді түскі асқа шақырыңыз және шын жүректен күлімдеңіз. Торпақ. Жоғары көтеріле отырып, өмірден ләззат алғыңыз келсе, ойлануға зиянын тигізбейді. Байыпты болуыңыз керек. Өз буыңызды біреуге лақтыруға асық болмаңыз, дұрыс болмайды. Егіздер. Егер сіз жаман нәрсе жасағыңыз келсе, жердің дөңгелек екенін ұмытпаңыз. Бүгінгі күні егіздер өсек пен біреудің іс әрекетін сынамау керек. Шаян. Айналаңызға қарап, айналаңыздағы табиғаттан ләззат алыңыз, жақсы көретіндеріңізді қызықтырыңыз. Тыныш жүрсең, әрі қарай ұзақ рахаттанып жүресің деген мақалды есіңізде сақтаңыз және асығыстық жасамаңыз. Арыстан. Бүгін дұшпандарыңызбен ойнаудан қорықпаңыз, сәттілік сізде. Жұмыста жаңа қызметкерлер немесе жаңа ережелер болуы мүмкін. Егер сіз кеңестерді тыңдап жүрсеңіз, бұл күн жақсы өтеді. Бикеш. Бүгін сіз лотерея билетін сатып алу тәуекеліне бара алатын күн. Бикештер, өмір тек жұмыспен ғана байланысты емес екенін есте ұстайтын уақыт келді. Сіздің үнсіздікке толы ойыныңыз жақындарыңызға зиян тигізуі мүмкін. Таразы. Бүгін таразылар өз үйінің тазалығына көңіл бөле алады. Таразыларға бүгінгі күні өте қажет нәрсе – достық, серіктестік. Қашықтықтан ешқандай сатып алулар жасамаңыз. Мысалы, интернет арқылы сіз нашар сатушыға тап бола аласыз немесе өнім көрсетілгендей болмайды. Сары шаян. Бүгінгі ұран: жұмыс жаса, жұмыс жаса және қайтадан жұмыс жаса. Демалыс туралы уақытша ұмытуға болады. Бүгін сіз өзіңіздің жаныңызды бейтаныс адамдарға ашпауыңыз керек. Мерген. Дауыстап айтылған мергеннің идеясы басқалардан қолдау табады. Бүгін барлығы сізді тітіркендіретін кеңестермен бомбалайды. Өзенге екі рет кіре алмайтыныңызды ұмытпаңыз және тынышталуға тырысыңыз. Тау ешкі. Тауешкілер үшін өздерін қандай қызмет саласында көретіндерін түсінуге қолайлы күн. Үлкен сатып алулар үшін жақсы күн емес. Олар көп ұзамай сіздің көңіліңізді қалдыруы мүмкін. Жауапкершілікті өзіңізге алғыңыз келмей, жарты күнді өзіңізге сылтау іздеуге жұмсайсыз. Су құйғыш. Сіз балалық шаққа орала алмайсыз, бірақ бүгін оған құлап түсу үшін керемет күн. Қиын немесе түсініксіз жағдайға тап болған кезде сенетін адамыңыздан кеңес сұраңыз. Балықтар. Өмір балықтарды қалай бұрағысы келсе де, олар сиқырлы түрде бәрінен таза күйінде шығады. Бүгін балықтар асығыс қорытынды жасамай, одан да шарасыз әрекеттерді жасамай, жай ғана бақылаушы болу керек. Ақпанның 6-сына арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Народное радиода «Жұлдыз жорамал».